Десе толқымай қалған бадам, ана десе барма жүрек шаттанбаған, ана десе жыр барма ақтармаған, түн ұйқысын төрт бөлген сәби күннен, бойындағы нәрін берген, барын берген, 9 ай көтерген, аман сақтап, сезім берген бойыңа дарын берген. Тілеуін тілеп, көтерген еркелеген, адам болсын деуменен тентегінің, әлдилеген тал бесікте жатқаныңда, құлағыңда естілер ертегінің. Тәй-тәйләп басқанда төзімді болдың, мейіріммен қамқорлық сезімді бөлдің. Аспандағы бұлттарды сейілткен ана, бойыңдағы ерлік пен сезімді көрдім. Тағзым етіп, бар адам бас иетін, ана деген қадірменді қасиетін, әлемнің падишасы саналатын, бабалардың бір кешкен қасіретін. Ана деген күннің шуақ нұры сынды, ана десе талай ақын жыры ұсынды. Ана деген нәзіктігі бір бөлек, жаныңа жылу берген гүлі сынды. Салт санамен құрмет тұтқан бабаларым, анадан туған алып даналарым. Ана деген сөздің өзі құдіретті, тіршіліктің таянышы аналарым. Ана деген сөздің өзі құдіретті, тіршіліктің таянышы аналарым.